Бұл бала Бенти өмір бойы қорқытудың құрбаны болды. Бірақ оны басқа мектепке ауыстырған кезде, ол өзінің соңғы тағдырын болдырмау үшін бірдеңе істеуге шешім қабылдады. Ол нағыз бұзақылардың соққысынан құтылу үшін өзін қатал жігіт етіп көрсетеді. Байонг те осы жаңа мектепке бармас бұрын бүкіл қала асоннан келген Цзанти есімді ақ жолбарыстың осы жылы олардың ауылшаруашылық мектебіне оқуға түсетіні туралы қауесет тарағанын білді. Мектептегі бұзақылардың бәрі одан қорқатын. Мектепке келмес бұрын Цзантиді велосипед қағып кетіп, бірнеше күн бойы есінен танып қалған. Бонте сыныпқа қатал мінез-құлық танытып кірген кезде, сыныптастары оны Ашиннің ақ жолбарысы деп қателескен. Бұл олардың есімдерінің ұқсастығына байланысты болуы мүмкін. Бонтеді таң қалдырғаны, оның сыныптастарының ешқайсысы оған қарсы шығуға батылы бармады. Бала кезінен Бонте сыныптастарының әділетсіз соққысына ұшырады. Бірде оның бұрынғы сыныптастарының бір тобы өзінің жаман қылығы үшін мұғалімінен жазалды. Бұзақылар болған бұл оқушылар содан кейін олардың жазаларына күлгендердің барлығынан дәретханаға қосылуын талап етті. Олар дәретханаға жеткенде, бұзақылар күлгендерді азаптай бастады. Байонг те жеңілдету үшін дәретханаға кірді, бірақ бұзақы оны күлген студенттердің бірі ретінде таныды. Бірақ ол өз ойын жасыра алды. Бенте сол күні қатты соққыға жығылды, бірақ оған қарсы тұруға батылы жетпеді. Сол түні оның отбасы өз қалаларын бір жола тастап кетуге мәжбүр болды. Өйткені билік оның әкесінің заңсыз би мектебін ашты. Биология факультетіне бара жатқанда, Аунте ұрып, соғу кезінде бұзақыларының қимылдарын енді ғана үйренгенін түсініп, көзіне жас алды. Егер ол қозғалса, оны қайтадан шешуге тура келеді деп қорықты. Өмірбаянға сәйкес, отбасын бұрынғы көршілері, отбасылық достарға айналған Пак мырза мен ханым және олардың қызы Джи Ян жылы қарсы алды. Джи Ян мен Понте бала кезінде бірге ойнаған. Джи Ян тіпті Понтеді жазалаған кездерде болды. Биологиядағы алғашқы күнінде Понтеге күріш сатып алу тапсырылды. Ол бірден үйіне қайтудың орнына қалған ақшасын ойын автоматтарында өткізіп, бірнеше орта мектеп оқушыларымен төбелесіп қалды. Бұдан әрі қиындыққа тап болмас үшін Бенте оқиға орнынан Джи Яннан қарызға алған велосипедпен қашып кеткен. Осы уақытта Ашиннің ақ жолбарысы Цзанти био орта мектебінің бұзақыларымен бетпе-бет келді. Бұл жігіттер өздерінің үстемдігін орнату үшін Цзантиді қаладан қуып шығуды көздеді. Олардың қарсылығына қарамастан, Чжунте ауылшаруашылық орта мектебінің ең мықты 3 оқушысын жеңіп, жеңіске жетті. Байонг те үйге қайтып келе жатқанда, Цзанти бұл балалармен жекпе-жекті аяқтады. Цзанти жеңісін темекімен тойлап жатқанда, Байонг көліктің пайдаланылған газдарының бұлтынан өтіп бара жатып, күлкілі апатқа ұшырап, Цзан есінен танып қалды. Ол шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Онда оның миы шайқалғаны анықталды. Дәрігер науқастың жеке басын анықтау үшін әмиянын тексеріп, Бонг теге құлатқан баланың есімі Цзанти екенін айтты. Қалаға жаңадан келген Бонг те велосипедпен кіммен соқтығысқанын білмеді. Цзанти есін жинай алмаған соң, дәрігерлер оны қала сыртындағы ауруханаға ауыстыруға шешім қабылдады. Келесі күні био ауыл шаруашылығы орта мектебінің оқушылары Есоннан келген ақ жолбарысты талқылап жатыр. Олар бұл жаңадан келген жігіттің бұрынғы мектебінде бірнеше сыныптастарын жалғыз өзі жеңгенін, тіпті өз мектебіндегі үздік үштіктен де құтылғанын білгенде қатты қуанды және қорықты. Басқа оқушылармен ақ жолбарыс туралы сөйлескен оқушы оның аты Джонте немесе Байонте екеніне сенімді емес еді. Сол түні Байонте әкесіне сенім артып, егер ол үнемі заңсыз би мектебін басқарып жүрмесе, олының өмірі бұзылып кетуі мүмкін. Бұл соншалықты қиын болмас еді деп көңілі қалғанын білдірді. Ол әсіресе ауылшаруашылық мектебіндегі алғашқы күніне қатты алаңдады. Ол бұзақылардың тағы бір тобы оны 2 жыл бойы қорлауға дайын екенін білді. Ол ona көмектесу үшін Хак Су мырза жоспар құрды. Ол Бенг деді оқушыларға қатты әсер ету үшін көршісі полиция қызметкерінің көлігімен мектепке келуін ұйымдастырды. Бенг те мектепке сенімді түрде кіріп, өзін сыныппен таныстырды. Әкесінің кеңесіне құлақ асып, өзіне қатал жігіттің бейнесін берді. Жоспар бойынша Байонте сыныпқа барып, оларды төбелеске шақыруы керек еді. Осылайша, ол өзіне қарсы тұруға дайын адамдарды анықтай алады. Бұл оған ең әлсіз қарсыласын таңдауға мүмкіндік береді. Бұл стратегия сыныпқа өзінің күшін көрсетуге және оның бұдан бұлай қудалауға ұшырамауын қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл күндері Байонг те сыныпқа қарсы шыққаннан кейін бірде-бір оқушы қолын көтеруге батылы бармайды. Төбелеске алға шығуды былай қойғанда, оның есімінің Цзанти есімімен ұқсастығына байланысты, оның сыныбындағы бұзақылар оны Ашиннің ақ жолбарысы деп қателеседі. Оның зорлық, зомбылыққа бейімділігінен қорқып, олар ұрып соғудың кез келген мүмкіндігін болдырмау үшін оны арандатпауды жөн көреді. Байонте сыныбындағы бұзақылар өздерінің жетекшісі Си Ханға Ашиннен келген ақ жолбарыстың өз сыныбына көшкенін хабарлайды. Бұл есімді естіген Си Хан Бенгтенің шынымен де
ақ жолбарыс екеніне сене бастайды. Үзіліс кезінде Бенгте әкесінің жоспары орындалмай қалғандай болып көрінгеніне әлі де көңілі түсіп, дәретханаға қарай бет алды. Өйткені оның командасының ең әлсіз мүшесімен бетпе-бет келуге мүмкіндігі болмады. Сынып, ол мектепті бітіргенше қорлауды жалғастыра береді деген ойдан бас тартты. Оның ойына батып, дәретханаға кірген бұзақылардың сөзін бөлді. Олар оған жақындағанда, Байонте қатал жігіттің маскасын шешуге бел буып, кешірім сұрауға үміттеніп, тізерлеп отырды. Байонте ештеңе айта алмай тұрып, бұзақылар да оның қандай да бір каратэ рәсімін жасап жатқанын болжап, тізе бүкті. Сао Хун Бонгтеді ауыл шаруашылық мектебінде жылы қарсы алады және оны мектептен кейінгі қарсы алу кешіне шақырады. Достық қарым-қатынаста болуға тырысып, Саул Ханг оның иығынан сипау үшін қолын созады. Шошып кеткен Бенгте рефлекстерін іске қосады және инстинктивті түрде сипауға тосқауыл қоюға тырысады. Дегенмен Си Ханг мұны Бонгтенің соншалықты мұқият және тәжірибелі болғаны сонша, ол тіпті достық қимылға тосқауыл қояды деп түсіндіреді. Бұл сол Ханның Бонгте шынымен де Ашиннің ақ жолбарысы деген сенімін нығайтады. Ол тез қолын тартып алады да Бонгтеден тым тура сөйлегені үшін кешірім сұрайды. Олар кеткеннен кейін Бонгте бір топ бұзақылар нағыз қарсы алу кешін өткізудің орнына оны бұрышқа қоюды жоспарлап отырған болуы мүмкін деп күдіктенеді. Оқу күні аяқталғанда Бонгтеге тазалау кезегі екінші бөлімге келгенін хабарлайды. Оны таң қалдырғаны, оның сыныбындағы бұзақы Енхо араша түсіп, Бейентенің тазалауға қатыспауын қамтамасыз етеді. Сыныптастарының кенеттен құрмет көрсетуінен абдырап қалған Бенгте абыржудан арыла алмайды. Ол бұзақылар оны тұзаққа түсіріп алуы мүмкін, немесе мектептің артында оған зиян келтіру сияқты жаман нәрсе ойлап табуы мүмкін деп алаңдайды. Бейентеді жергілікті асханаға апарды, онда оны жылы қарсы алып, Соджуда тегін тамақ берді. Көп ұзамай биокоммерциялық орта мектептің ең сұлу қызы Си Хуа достарымен бірге ұлдарға қосылады. Сао Хун Бонгтеді Ашинның ақ жолбарысы ретінде таныстырғанда, Бонгте ақыры оған неге құрметпен қарайтынын түсінеді. Сао Хун олардың бастапқыда Цзанте мен Бонгте есімдерінің арасында шатасқанын, бірақ оның Асоннан екенін айтқан кезде, Бонгтенің кім екенін түсінгенін түсіндіреді. Бұл түсінік Бонгтеге Цзанте есімін естігенде, жолда кездейсоқ соқтығысқан баланы есіне алғанда келеді. Шошып, ренжіген Бонгте өзінің байқаусызда қандай күйзеліске түскенін түсінеді. Үзілістен кейін Хсук тағы да Бонгтедің қасына келеді. Оны мазақ етіп, оны Бумте деп атайды. Оған бұрынғы бұзақылары қойған лақап ат. Хсук Бионтенің көршісі болып шықты. Ол кездейсоқ әкесінің бұл есімді қолданғанын естіді. Бионте тек Ашинның ақ жолбарысы болып көрінетінін білген Хсук оны бопсалауды шешеді. Ол Байонте шындықты басқаша ашамын деп қорқытып, оның ықыласына ие болғанға дейін Байонтенің құпиясын сақтауды ұсынады. Сабақ біткен соң, Сук кездейсоқте Джинге сүрініп, оның сусынын төгіп тастайды. Ашуланғанде Джин оны Бенте араласқанға дейін ұра бастайды. Ол өзінің жеке басын жасыру үшін Хсукты қорғау керек екенін түсінеді. Джин Бентеге бұдан аулақ болуды бұйырады. Бірақ Бонгте өзінің күшін Ашинның ақ жолбарысы ретінде бекітеді. Бұл де Джиннің енді ондай емес екенін анық көрсетеді. Оған сәйкес келеді. Бонтенің шын мәнінде ақ жолбарыс емес екенін түсінген Джин оны мектептен кейінгі жекпе-жекке шақырады. Янхо оның ақыл есі дұрыс екеніне күмәнданған кезде, Джин Есонның ақ патшасын жеңу, оны Байо патшасы ететінін түсіндіреді. Мектептен кейінде Джин мен Бенте компост қоймасында бетпе-бет кездеседі. Ал басқа бұзақылар олардың күресін бақылайды. Осы кезде Хсук пайда болып, бұзақының назарын өзіне аударады. Бастапқыда Джин басымдыққа ие болып көрінгенімен, бұзақылар тым алаңдап, оны байқамай Хсукты ұрып тастайды. Джинді жеңе алмаған Бонгте қашып кетеді. Джин оны артынан ұстап алған кезде, Бонгте қашып кетуге тырысады. Олардың төбелесінің ортасында Бонгте кездейсоқте Джиннің басынан шынтағымен ұрып, оны бірден есінен тандырады. Бақытымызға орай, Бейенте жеңіске жетіп, басқа бұзақыларды де Джиннің есінен танып қалуымен таңғалдырды. Ашинның ақ жолбарысына еліктеп, Бонте темекісін тұтатып, қанды темекіден артық ештеңе жоқ деген сөзді қайталайды. Басқа бұзақылар Джин Хангпен кездесуге еріп барады. Ал Хсук Бонте ең күшті бұзақылардың бірін қалай жеңе алғанын білу үшін артта қалады. Бонте үндемей, қаттылық пен өзіне деген сенімділікті көрсетеді. Ол мектептен шығып бара жатқанда, Сао Хун оның қасына келіп, оны мейрамханаға апарады. Сонда ол өзінің қателігі үшін Джиннің атынан кешірім сұрайды. Көп ұзамай Джин оларға қосылып, Бонтеден оған күмәнданғаны үшін жеке өзі кешірім сұрайды. Ол Джинді ұрғаны үшін ұялатынын айтады. Бонте барлық бұзақыларға көрген әрбір оқушыны ұрмауға нұсқау береді. Ол кешірімнің маңыздылығын атап өтіп, оларды мейірімділік танытуға шақырады. Өйткені ол Джинді өзі кешіреді. Осы оқиғадан кейін Бенте ресми түрде бұзақылардың көшбасшысы болды және топ енді оның қабілеттеріне күмәнданбайды. Сол түні топ көшеде келе жатып, өмірбаянындағы ең әдемі қыз Сон Хваның жігітінің оны
жалған әмиянды сатып алғанына ренжігеніне куә болады. Техникалық орта мектептің оқушысы Чжан Мин оны қарым-қатынаста ұстауға тырысқанда, ауыл шаруашылық орта мектебінің балалары оны қорғауға араласады. Олар қазірдің өзінде техникалық орта мектептің ұлдарын жек көреді, және бұл жанжал оларға Чжан Минді қорлауға да, оның алдында Синхуа фильміндегі кейіпкерлерге ұқсауға да мүмкіндік береді. Бұзақылар Чжан Мин Понтиді Ашиннің ақ жолбарысы ретінде таныстырады. Олар қазір қаладағы ең мықты күрескер. Орта мектеп оқушылары бар екенін көрсетуге тырысады. Чжан Минді физикалық түрде жеңе алмайтынын түсінген Бенте оған сөзбен сабақ беруді ұйғарды. Ол Чжан Минге әмиянның жалған немесе шынайы екендігі емес, Синхуаның достарының алдында өзін қаншалықты ыңғайсыз сезінгені, өйткені оның сыйы туралы екенін түсіндіреді. Чжан Мин жауап ретінде бұл тек өзіне және оның сүйіктісіне ғана қатысты екенін алға тартты. Алайда Понте шетте тұрып, Си мен Хуа сияқты сұлу қыздарды ұятқа қалдырған ер адамды көруден бас тартады. Понте Чжан Миннің бетінен ұрғаннан кейін, оның достары оған қарсы тұруға келді. Қорыққан Чжан Мин Сонг Хуаны жеңілмегеніне сендіріп, артқа шегініп, ол үшін қайтып оралуға уәде берді. Син Хуаны жұбату үшін Жасте оны бір шыны кофеге шақырады. Сон Хва үйіне кетер алдында оған күлімсіреген Ашинның ақ жолбарысына тәнті болған сияқты. Басқа бұзақылар Бонгтеді қаладағы ең сұлу қызбен кофе ішкені үшін құттықтайды. Сао Хун Бонгтеге техникалық мектептің жігіттері бос отырмайтынын ескертеді. Бірақ егер олар шабуыл жасаса, ауыл шаруашылық мектебі оларды жеңіп, билікті басып алады деп сенеді. Әсіресе олардың жағында ақ жолбарыс бар. Жасте өзінің жекпе-жекте мықты емес екенін білсе де, техникалық орта мектеп оқушыларын жеңу үшін жұдырығын қолданғысы келетінін айтады. Үйге қайтып бара жатқанда, Жасте өзінің балалық шақтағы досы Чжи Енмен кездеседі. Оны 3 бұзақы қоршап алады. Ян Хо Чжи Еннің қара жесір, қыздар орта мектебіндегі ең жақсы күрескер ретінде танымал екенін айтады. Ол мұны құпия ұстауға тырысады. Бірақ бұл туралы ата-анасынан басқасының бәрі біледі. Бұзақылар Чжи Енға шабуыл жасамақ болғанда, ол Бонгтеді өзінің әсерлі шеберлігімен таңғалдырып, олардың барлығын тез арада жойып жібереді. Сол түні Бонгте қорада Чжи Енмен бетпе-бет келіп, одан оның шынымен қара жесір екенін сұрайды. Ол мұны алғашында жоққа шығарады. Бірақ Бонгте әкесін шақырғандай кейіп танытқанда, оның бетінен тепкілеп, өзінің жеке басын растайды. Осы уақытта Асанның нағыз ақ жолбарысы Цзанте есін жиып, Байонтенің өміріне тағы бір күтпеген бұрылыс қосады. Келесі күні Чжан Мин қыз оқитын мектептің жанындағы Кнхиге жақындап, оны қайтарып алуын өтінеді. Оның өтінішіне қарамастан, Сонг Хва олардың қарым-қатынасын тоқтатады және оны қазір ақ жолбарыс қорғап тұрғанын айтып, аулақ жүруді ескертеді. Бұзақылармен және қаланың ең сұлу қызымен кездесу Бентенің мінез құлқын өзгертті. Ол қазір мектеп шебері сияқты сенімді жүріспен жүреді. Алайда, ол алған жаңа күшіне әлі үйренбеген. Кейбір мектеп күзетшілері оны көйлегінің түймесі шешілмегені және шаш үлгісі дұрыс емес болғаны үшін жазалауға тырысқанда, Бенте қорқытудың құрбаны болған бұрынғы тәжірибесін есіне алып, өзін дәрменсіз сезіне бастайды. Жазасын өтемей тұрып, оның тобы оған көмекке келеді. Олар бақылаушыға Бонгте өз мектебіндегі ең ұлы күрескер екенін және оны ережені бұзғаны үшін жазалаудың қажеті жоқ екенін хабарлайды. Нәтижесінде Бонгте өзінің жоқ жауынгерлік дағдыларына сүйенбестен жазадан немесе қорлаудан құтыла алады. Синхуадан айырылып қалғанына ашуланған Чжан Мин ауыл шаруашылық мектебіне баса көктеп кіріп, жолында кез келген адамға тістеуікпен қатты шабуыл жасайды. Сао Хун араласуға тырысады. Бірақ Цзан Мин ауыл шаруашылығы сабағына Бонгтеге барар алдында оның басынан ұрады. Тағы бірнеше оқушыға шабуыл жасағаннан кейін, ол Бонгтенің жақын маңдағы бақшаға кеткенін біледі. Бонгтеді тапқаннан кейін Чжан Мин шабуылға шықты, бірақ Бонгте күрекпен өзін қорғады. Содан кейін Чжан Мин тістеуіктерін Бонгтеге лақтырды, бірақ олар жақын маңдағы ағашқа кептеліп қалды. Бұл Бонгтеді қатты қорқытады. Цзан Миннің оны Синхуа үшін аңдып жүргенін түсінген Бонгте олардың жеке істеріне араласпауға келіседі. Дәл осы сәтте Бонгтедің қосымша күштері келіп, Чжан Минді қашуға мәжбүр етеді. Кетер алдында ол Бонгтеге уәдесін орындауды немесе ауыр зардаптарға тап болуды ескертеді. Топ Чжан Миннің қайда екенін сұрағанда, Бонгте оны көрмедім деп мәлімдейді. Ауыл шаруашылық орта мектебінің бұзақылары Чжан Миннің өз мектебінде ашуланғанына ашуланып, орындарына жайғасады. Сао Хун техникалық орта мектеп басшыларын жою жоспарын ұсынады. Егер оларды жойса, қалғандарын оңай жеңіп, қаланы бақылауға аламыз деп сенеді. Олардың ішіндегі ең қорқынышты қарсыласы құрбандарына зиян келтіру үшін үшбұрышты құралды қолданумен танымал үшбұрыш. Сао Хан Бонгтеге үшбұрышпен күресуді тапсырады. Ал ол және басқа қатысушылар қалған екі көшбасшыны Чжан Мин мен кілтті нысанаға алады. Оларды жеңгеннен кейін техникалық деңгей әлсірейді. Бұл олардың көмекшілерімен күресуді жеңілдетеді. Бенте үшбұрыштың мейірімсіздігі туралы білгенде, оның табандылығының көрінісі бұзылып, болашағына дәрменсіз сезінеді. Сыныпта Бенгте өз ойына батып бара жатқанда,
мұғалім оған жақындап, жалғасып жатқан дәріс үшін оның назарын талап етеді. Бенгте жауап бермеген кезде, мұғалім өзінің әлсіз жақтарын жасыру үшін өзінің күшті қол астындағыларға арқа сүйеген Жапон императорының тарихы туралы дәріс оқиды. Император әрқашан өзінің әлсіздігін әшкерелеу қаупіне ұшырады. Бірақ оның қарамағындағылар күшті болғандықтан, ол олардың күшін басқа ұлттарға қарсы соғыста жеңу үшін пайдаланды. Бұл әңгіме Байонтты жағдайды өзі қалай шешуге болатынын ойлауға итермеледі. Ол өз мектебінің ұлдарын техникалық лицейге үйлестірілген шабуылға итермелейді. Олардың ұжымдық күшін өздерінің әлсіз жақтарын жасыру үшін пайдалануға тырысады. Ауыл шаруашылық құралдарымен және қолдан жасалған қару-жарақпен қаруланған балалар Бионтенің өз мектебінің намысын қорғауға шақыруының айналасында топтасады. Біріккеннен кейін олар жау мектебіне жол тартады. Алайда олар орта мектепке жеткенде олардың тынысы тарылады. Оларды көрген орта мектеп оқушылары кіреберіс қақпаларын құлыптап жатыр. Бірақ ауыл шаруашылық орта мектебінің оқушылары бұл жерде шегіну үшін емес. Олар алдымен қақпадан өтуге тырысады. Бірақ бұл бекер. Сондықтан олар қарсыластарына сиыр тезегін лақтыра бастайды. Содан кейін тезек арбасын пайдаланып, ішке кіреді. Екі топтың арасында қиян-кескі шайқас басталып, ауыл шаруашылық мектебінің балалары күтпеген шабуылының арқасында жеңіске жетеді. Сао Хун бен Те Тістеуіктің бетіне шешуші соққы беріп, оның кек алуының аяқталуын білдірмес бұрын, Чан Мин деп те аталатын Тістеуікті тыныштандырып үлгерді. Енді Тістеуік жеңілгеннен кейін, ауыл шаруашылық мектебінің жоғары сынып оқушылары әлі күнге дейін кек алу ниетімен жанып тұрған тәжірибелі үшбұрыш жауынгермен күресу керек. Үшбұрышты аспапты сермеп, Баян теге шабуыл жасамақ болғанда, Деджин араша түсіп, оның бетінен тізесін пышақтап, оның жерге құлап кетуіне себеп болды. Басқа балалар оған қосылып, үшбұрышты басып, оның көтерілуіне жол бермейді. Онсыз да жарақат алған үшбұрышқа жақындап келе жатқанда, Аунте оның қолын таптап, қол астындағылардың әрекетіне несие береді. Ол үшбұрышқа ауыл шаруашылық мектебінің ұлдарынан аулақ болуды ескертеді. Егер ол бұл талапты орындамаса, ауыр зардаптарға қауіп төндіреді. Техникалық мектептің барлық үздік оқушылары жеңіліске ұшырағаннан кейін, Бонгте және оның серіктері мақтаныш пен сенімділікке толы орта мектепті тастап кетеді. Олар кетіп бара жатқанда, Бонгте көшені капитан сияқты алып жүреді. Бұл сценарийді ол миллион жыл бойы елестете алмады. Балалар клубтағы жеңістеріне қуанады. Онда Бонгте Синхуаға әсер ету үшін өзінің би қимылдарын көрсетеді. Олардың қарым-қатынасы қарапайым достықтан да асып түсетін сияқты. Осы уақытта Цзанте сауығып, ақырында ауыл шаруашылық орта мектебіне түседі. Онда Бонгте оны жолда кездескен адам ретінде тез таниды. Цзанте сабырлы және осал болып көрінетіндіктен, бұзақылар оған оқудың бірінші күні шабуыл жасауды шешеді. Деджин және басқалар оны дәретханада кездестіріп, ешқандай себепсіз төбелеске кірісті. Олар оның мойнынан ұстап алған кезде, Бенте араша түсіп, оларға жаңа оқушыны қорлауды тоқтатуды бұйырды. Жүрегінде ол Цзанте шынымен де Ашиннің ақ жолбарысы болуы мүмкін деп күдіктенеді. Өзінің күдігін растау үшін Бонгте оны мұқият бақылай бастайды. Кейінірек Цзанте наубайханаға кіргенде, Бонгте оның соңынан еріп, өзін тұтынушы етіп көрсетеді. Оның таңғаларлығы, Цзанте оған қосылып, мектепте оны қолдағаны үшін алғысын білдіреді. Осы күтпеген кездесудің нәтижесінде екеуінің арасында достық орнайды. Алайда, олар наубайханадан шығып бара жатқанда, олар техникалық мектептің ұлдарын кездестіреді. Олар Бонгтеді бұрышқа бұрып, оған сабақ бергісі келеді. Аллеяда техникалық мектептің жігіттері Бонгтеді қорқытады. Бірақ Цзанте араласуға тырысқанда, ол олардың қорқытуының нысанасына айналады. Қорлыққа шыдай алмаған Цзанте бірнеше дәл соққылармен тістеуіктерін тез қағып қарсы тұрды. Техникалық шеберлік тобының басқа мүшесін қабілетсіз еткеннен кейін, ол қорқып қашып бара жатқан үшбұрышты нысанаға алып, Цзантенің достарын жеңгеніне куә болды. Төбелестен кейін Бонгте Цзантемен бетпе-бет келіп, оның шынымен Ашиннің ақ жолбарысы екенін сұрайды. Цзанте бұл сұрақтан абдырап қалған сияқты. Ол басынан жарақат алғаннан кейін бірнеше үзінді естеліктерден басқа көп нәрсені есте сақтау қиын екенін айтады. Оның орта мектептегі әрекетінде жолдағы оқиғаны да есіне түсірмейтіні белгілі болды. Келесі күні бұзақылар басқа ұлдарға талап қояды. Олардың әрқайсысы 2001 жы төлеуін талап етеді. Олар бұл талапты техникалық мектептен қорғауды ұсыну арқылы негіздейді. Ұлдар, бұл мекеменің негізінен кейде ауыл шаруашылық мектебінің оқушыларына тигізетін қаржылық ауыртпалығын түсінген Бонгте олардың жағдайына түсіністікпен қарайды және бұзақыларға қарсы тұру арқылы әрекет етуді шешеді. Бонгте олардың жағдайы төмен студенттерді қанауын айыптайды. Ол олардың барлығына ескертеді. Егер ол студентті тонап жатқан жерінен ұстап алса, олар ауыр зардаптарға тап болады. Ашық аспан астындағы сыныпқа қайтып бара жатқанда, Бонгтеге бір топ кедей студенттер келеді. Олар оның араласқаны үшін және олар үшін шапағат еткені үшін ризашылықтарын білдіреді. Бонгте оларды өмір енді оларға әділетсіздік жасамайтынына сендіреді. Енді Бонгте бұзақылармен ғана емес,
олардың құрбандарымен, сыныптағы әлсіз оқушылармен де дос болды. Ашиннің ақ жолбарысы ретінде танылғаннан бері мектеп өмірі әлдеқайда жағымды болды. Бұзақылар өз аумақтарын қайтарып, алып қана қойған жоқ. Тіпті ең кедей оқушыларда бұдан былай қорқыту қаупіне тап болмайды. Жексенбі күні Бен Те Синхуамен бір күн өткізіп, ақыры оны мейрамханаға апарады. Алайда, мәзірлер мен тағамдардың бағасын көргеннен кейін ол мазасыздана бастайды. Өйткені бұл оның бюджетінен әлдеқайда асып түседі. Өзін өзі тыныштандырғаннан кейін ол Хға тапсырыс бергісі келетінін айтады. Ал өзі кешірім сұрап, дәретханаға барады. Хны және басқаларын мейрамханада қалдырып, ол де Джинді іздейді және ақшаны жақын арада қайтаруға уәде беріп, 2001 жылды ұйымдастыруды өтінеді. Байонг Ти кетіп бара жатқанда, Джин тонауға болатын студент табу туралы ойланады. Дәл осы сәтте ол Цзан Теді сол снукер клубында кездестіреді. Оны далаға шығарып салғанда, Джин оның бастығы Бенг Теге Синхуамен кешкі асын төлеу үшін ақша керек екенін айтып, оны тонамақшы болады. Бір сыныпта Цзан Те оған ақша береді. Бірақ Джин ақшаны тартып алмақ болғанда, Цзан Те бұзақылармен бетпе-бет келіп, өзінің керемет жауынгерлік шеберлігінің арқасында оларды тез арада қабілетсіз етеді. Ол қажет болған жағдайда олар одан қарызға ақша ала алады. Бірақ оны пайдаланудан бас тартуы керек деп мәлімдейді. Бенг Те Синхуамен кешкі ас ішіп отырғанда, оның шашын түйіп алған кезде, оның шексіз сұлулығына тәнті болады. Бұл арада Джин мен оның досы Цзан Темен тағы бір рет бетпе-бет келуге тырысады. Бірақ оның оны жеңе алмайтынын түсіну үшін ғана. Цзан Те Цзинмен сөйлесіп жатқанда, оны күтпеген жерден олардың бұрынғы жанжалынан кек алғысы келетін тістеуікпен артынан ұрып жібереді. Тістеуіктер Цзан Теді аяусыз ұрып жатқанда, Цзан Те бұрын амнезиясымен жасырылған өткен күндерінен естеліктер тасқынын бастан кешіреді. Ауырғанына қарамастан, ол қатысқан барлық жекпе-жектерді, соның ішінде апат алдында Бонг Темен соңғы кездесуін есіне алады. Ақырында ол Ашиннің ақ жолбарысы екенін түсінеді және оны бірнеше күн бойы есінен тандырған Бонг Те соқтығысқан. Осы жаңадан ашылған аян арқылы Цзан Те өзінің барлық жауынгерлік шеберлігін техникалық деңгейдегі ең жақсы иттердің алдында ашып, жойқын соққылар жасайды. Тынымсыз күш. Оның теңдесі жоқ шеберлігі мен қатыгездігі Дата Джин мен басқа ұлдарды таңғалдырады. Дәл сол кезде олар Цзан Тенің шынымен де Ашиннің ақ жолбарысы екенін түсінеді. Олар ұлдарға түнгі оқиғаларды құпия ұстауды және оның Ашиннің ақ жолбарысы екенін көрсетпеуді ескерткеннен кейін, Цзан Те көгерген және қажалған мейрамханаға қарай бет алды. Үндеместен ақшаны үстелге қойып, үнсіз кетіп қалады. Сол күні кешке Аун Те Шонды үйіне шығарып салады. Ол оған олардың қарым-қатынасын ресми түрде рәсімдеуді көздеп, сүйіспеншілікпен бекітуге мүмкіндік береді. Алайда, Байон Те мұны түсіну үшін тым аңғал. Үйіне қайтып бара жатқанда, жас Те бұзақылар мен орта мектеп оқушысына тап болған Чи Енмен кездеседі. Флешбек қыздардың Чи Енді қорқытпақ болғанын көрсетеді. Ол оларға тойтарыс беріп, сабақ берді. Кек алу үшін бұзақылардың бірі ағасын ертіп, Чи Енді қорқытпақ болған. Ойынға кірісе отырып, Бен Те өзін орта мектеп оқушысына өзін ақ жолбарыс Ашина деп таныстырады. Ол есімді естіген соң қыздармен бірге тез шегініп кетеді. Чи Янның оған деген айқын сезіміне қарамастан, Аун Те әлі күнге дейін оның сүйіспеншілігін байқамайды. Келесі күні оқушылар мектепке келіп, тақтадан алдағы 58-ші студенттік президенттік сайлау туралы хабарландыруды табады. Әлсіз студенттер Бен Те президенттікке үміткер болу керек деп санайды. Өйткені ол оларға шынымен қамқорлық жасайтын жалғыз адам деп санайды. Сеол Хам келгенде, ол Бонг Теді кандидат ретінде ұсынуға тек олардың тобы ғана құқылы екенін айтып, студенттерді қорлайды. Келіспей, Бонг Те оған кандидаттың ұсынысы жеке таңдау екенін және оны ешкім бұйырмайтынын айтып, дәріс оқиды. Бұл арада Цзан Те өз ойына опасыздық жасамай, жағдайды сабырмен бақылап отыр. Сабақтан кейін ол Шонды қыз оқитын мектептің сыртында кездестіріп, оны наубайханасынан арнайы нанмен сыйлайды. Бірнеше күннен кейін ол оның ықыласына бөленеді. Бір күні кешке оны үйінің жанына тастап кеткенде, Сон Хваны күтіп тұрған Бонг Те оларды көреді. Сон Хваны сүйгеннен кейін ол кетіп қалады да, Бонг Теге сатқындық сезімін қалдырады. Ол Цзан Теді досындай ойлады. Бірақ оны Сон Хвамен бірге көру оны қатты ренжітті. Келесі күні Саухун сыныпта ұлықтау рәсімі мектептен тыс жерде өтетінін хабарлады. Оған келмеген кез келген адам Бонг Тенің мектеп президенті болуына қарсылас ретінде қарастырылады. Дәретханада Бонг Те Ци Хангпен сөйлесіп, одан Чан Темен қарым-қатынас жасауын сұрайды. Бұл рәсімде қиындықтар тудыруы мүмкін екенін ескертеді. Ши Ханг іс-шара кезінде Чан Те Нилді оның алдында тұрғызатынын айтады. Студенттер көшеде жиналып жатқанда, Ши Ханг Цзан Темен бетпе-бет келіп, оны бұрышқа итеріп жібереді. Ши Ханг Цзан Теді ұрып соғып, арандатады. Соның салдарынан Цзан Те Ци Хун мен оның достарын ұра бастайды. Бонг Те студенттермен сөйлесіп жатқанда, Цзан Те Ци Хунның көйлегін ұстап тұрып пайда болады. Цзан Те Бонг Теге біраз уақыттан бері өзін төмен ұстауды ойлағанын, бірақ қанды темекіден артық ештеңе жоқ екенін айтып,
төбелесуге деген құлшынысына қарсы тұра алмағанын айтады. Бұл қанатты сөзді естіген Бонгте Чантенің есте сақтау қабілеті қайта оралғанын түсінеді. Содан кейін Чанте Бонгтеге неге Чол ханға шабуыл жасауды бұйырғаны туралы сұрақ қояды. Ол олардың дос екеніне сенді, сондықтан оған жақсы қарады. Бонте бұл Чанте Си мен Хуаны одан тартып алғандықтан болды деп жауап береді. Чанте Бонте Си мен Хуаны достығынан да жоғары бағалайтынына сене алмайды. Содан кейін ол Бонте велосипедпен соқтығысқан апат туралы айтады. Бұл туралы айтқаннан кейін ол Ашиннің ақ жолбарысы ма деп сұрамас бұрын Бонтеді ұра бастайды. Ұялғанын сезген Бонте бәріне өтірік айтқанын мойындап, мектептен қашып кетеді. Бұзақылар оны қуып жетіп, аяусыз ұрып соғады. Енді Чанте Ашиннің ақ жолбарысы деген атқа ие болған соң, бұзақылардың бәрі оған өз басшысындай қарайды және оны кешке шақырады. Сианва да кездесулердің біріне қатысады. Чантедің бұйрығымен Бонгте Сианваға қазір ақ жолбарыстың ұрғашы иті екенін айтады. Бонгтеге өтірік айтқаны үшін ашуланған соң, Сонг Хва оны шапалақпен ұрады. Ол кетпекші болғанда, Чанте оның қолынан ұстап, барлық қолдаушыларына бұл жерден кетуді бұйырады. Бонгте Чунте мен Сан Хуаны бақылап тұрғанда, басқа бұзақылар оны асханадан шығарып салады. Бонгте тағы да соққыға жығылып, оның психикалық және физикалық күйзеліске ұшырауына себеп болды. Егер ауыл шаруашылық орта мектебінің бұзақылары жеткіліксіз болса, техникалық орта мектептің ең жақсы оқушылары оны көшеде ұстап алып, ұрып соққан. Ол Шонвадан жалған ақ жолбарыстан айырылып қалғандықтан, Тістеуік одан бетер ашуланды. Сол күні кешке Бонгте мен Хосук бірге отырып, болып жатқан оқиғаларды талқылап жатыр. Келесі күні Сао Хун Бонгтенің қасына келіп, оған ақ жолбарыстың жазасынан құтылу үшін өз сыныбынан 10 000 вон жинауды айтады. Қысымды сезінген Бонгте сыныптан ақша сұрауға тырысады. Оның сыпайы көзқарасы Цзан Хоның ашуын туғызды. Ол оны ұрып, соғып, ақшаны алу үшін күш қолдануға кеңес берді. Цзан Тедің соққысынан құтылғысы келген Понте Хуо Сукке 1001-ді беруді бұйырады. Хуо Сук бас тартқан кезде Бей Йентедің артынан досын шапалақпен ұрады, деп кеңес берді Хо. Олардың арасында төбелес басталады. Хо Сук Бонгтеді аяусыз ұрып соғып, тұншықтырып өлтірген сияқты. Хо Сук кетпекші болған кезде Бей Йенте орнынан тұрып, оны орындықпен басынан ұрып, жерге құлатады. Хо Сук ауруханаға жатқызылды. Анасы полицияға арыз жазғысы келген, бірақ Хо Сук оны бұлай жасамауға көндірген. Понтенің ата-анасы Хо Суктың отбасынан кешірім сұрап, оларға өтемақы төлеуді ұсынды. Понте Суктан қателігі үшін кешірім сұрайды. Ал Сук досының психикалық күйзеліске ұшырағанын және оған зиян тигізгісі келмейтінін түсініп, оны кешіреді. Достар тағдырдың күтпеген бұрылыстарынан көз жасын төгіп татуласады. Сол түні Цзанте Бонгтеге диванын келесі күні таңертең мектеп дәретханасының артына ауыстыруды бұйырады. Осыны айтқаннан кейін, ол өзінің қол астындағы адамдарымен бірге кетіп, Бонгтеді жалғыз өзі гір көтеруге қалдырады. Джи Ян оның қиналып жатқанын көргенде, оған көмектесуді ұсынады. Олар серуендеп жүргенде Джи Ян Бонгтеді қазіргі жағдайға байланысты шара қолдануға көндіреді. Оған өзін үнемі ұрып соғуға жол бермеуді бұйырады. Бонгтенің үнсіздігіне ренжіп, оны жолдың ортасына тастап, үйіне қайтады. Досының амандығына алаңдап, ол Чантеді аллеяда ұстап алып, оның күрескер емес екенін, бірақ бұл қалада ұзаққа бармайтын бұзақы екенін айтады. Оның пайымдауынша, егер билік басындағылар құрметке лайық болмаса, олар ақырында тақтан тайдырылады. Оның ішінде Цзантеде бар. Цзанте шынайы құрмет оның билігінен келеді деп, оны қорлайды. Оған сабақ беру үшін Джи Ян оның шап тұсынан тез тепкілеп, содан кейін басын ұрып, есінен танып қалады. Таң атпай тұрып-ақ, Бонгте диванды мектеп дәретханасының артына жылжытып үлгерді. Диванға бір сәт отырғаннан кейін, оның өмірі неге соншалықты күрделі екеніне таңғалады. Үзіліс кезінде Бонгте топқа қосылып, Цзантеге студенттік президенттікке үміткер болуды ұсынады. Бұл идеяға сенімді болған Чжонте өзін алдағы сайлауға үміткер ретінде тіркейді. Мектептен кейін Бонгтенің достары одан президенттікті неге Чжонтеге тапсырғанын сұрайды. Понте егер Чжонте президент болып тағайындалса, ол белгілі бір сыныпты көрсету керек екенін, және ол сыныпты бітіргеннен кейін өзін сынып адамына лайықты ұстай бастайтынын түсіндіреді. Сондықтан ол бұрынғыдай студенттерді қорқытпайды немесе ақша боп саламайды. Дауыс беру күні мектеп директоры Байонтеді өзінің сайлауалды уәдесін беруге шақырады. Оның жеңе алмайтынын білген Бонгте үндемейді және тек оқушыларға кімді таңдайтынына дауыс беруге кеңес береді. Чанте өз уәдесінде студенттерге, егер ол жеңіске жетсе, ол өз қалауынша істейтінін айтады. Баяндамалардан кейін студенттер дауыс береді. Ал мұғалімдер нәтижелерді есептейді. Директор Бонгте сайлауда жеңіске жеткенін және қазір ауыл шаруашылық орта мектебінің 58-ші студенттік президенті екенін хабарлайды. Шиюнте және оның ізбасарлары жеңіске сенімді бола отырып, бұл есімді естімей ақ тойлай бастайды. Бонгте және оның достары олардың күтпеген жеңісіне жауап беруге тым көңілі қалды. Кенеттен Бонгте есімі Сао Ханның санасында жаңғыра бастайды. Растау үшін ол директордан жеңімпаздың атын қайталауды сұрайды. Осыдан кейін бүкіл мектеп Бонгтенің сайлауда жеңіске жеткенін түсінеді. Бонгтенің достары оның атын айта бастайды. Ал Цзанте сахнада
өз көзіне өзі сенбей отыр. Өзін қорлық сезінген Цзанти сол түні Бонтиді аяусыз ұрып соғады. Ол Бонти оны бүкіл мектептің алдында абыройын түсіру үшін президенттікке үміткер болуға көндірді деп санайды. Бонти қатты соққыға жығылғаны үшін ауруханаға жатқызылды. Мектеп басшылығы араласып, Бонтенің әкесіне өтемақы төлеуді ұсынып жатыр. Бірақ Хак Су мырза оны қабылдауға тым ашулы. Ол Цзанти ұлын ренжіткендей Цзантиді ұрып соққан жағдайда ғана олар тең болады деп сенеді. Ол жекпе-жекке дайындалып жатқанда Цзантенің анасы тізе бүгіп, Хак Су мырзадан кешірім сұрап, ұлын кешіруін өтінеді. Оның әрекеті Хак Су мырзаның жағдайды одан әрі ушықтыруына жол бермейді. Кейінірек Джи Ян ауруханада Бонгтиге барады және оған ештеңе жасамағаны үшін және жай ғана ағынмен жүргені үшін көңілі қалғанын айтады. Көзіне жас алып, ол Бонгтиді басқалар жасай алмайтын нәрселерді жасауға көндіреді. Бонгти қолынан келгеннің бәрін жасадым деп жауап береді. Ол тіпті Цзантиге уақытында ақша төлеп, оны президент етіп тағайындады. Бонти бұл жағдайда не істеу керектігін әлі де түсіне алмай жатқанына ренжіген Джи Ян оған сол кезде өлу керек екенін айтады. Ал ол бөлмеден жүгіріп шығып, Бонтиді абдырап қалды. Келесі күні Хо Сук ауруханада Бонгтиге келіп, оған Джин мен оның досы Хак Су мырзаның заңсыз би мектебі туралы полицияға хабарлауды жоспарлап отырғанын айтады. Бонти ештеңе істей алмай тұрып, оның әкесі қамауға алынған болатын. Бонти снукер клубында Децинге қосылып, бұзақыларға ағаш таяқпен шабуыл жасады. Бірақ оны жеңіп, жерге құлатты. Кетер алдында бұзақылар Бонтиге ақ жолбарыспен сөйлесуді бұйырды. Өйткені ол оларға жұмысты орындауды бұйырды. Бонти барлық қорқытуларға жалғыз өзі шыдады. Бірақ ата-анасы нысанаға алынғанда, ол ақыры шара қолдануды ұйғарды. Ол Джи Янның қасына барып, тізе бүгіп, оған қалай күресуді үйретуін өтінді. Джи Ян оны басынан бастап, осылай жасағысы келді. Сондықтан ол уақытты жоғалтпай жаттығуын бастады. 1 айлық қажырлы еңбектен кейін бай енте кек алуға дайын. Дегенмен, ол өзінің жаңа дағдыларымен болса да, барлық бұзақыларды бірден жеңе алмайтынын біледі. Сондықтан Джи Ян екеуі оларды бір-бірлеп өлтіруді шешеді. Олардың бірінші мақсаты Ян Хо. Бонгти оған табуки арбасының жанында қосылып, оның назарын аудару үшін иесінің киімін сынайды. Ал тістеуікпен оның құрбысы өтіп бара жатқанда, Бонгти күріш тортын алып, оны тістеуікке лақтырып жібереді. Бұл Ян Хо кінәлі болып көрінеді. Бұл Ян Хо мен тістеуік арасындағы төбелесті тудырады. Онда Ян Хо қарсыласын құлату үшін жылдамдығын пайдаланады. Си Ян мен Бонти Ян Хоның негізгі күшін анықтау үшін оларды алыстан бақылап отырады. Бонти жекпе-жекке дайындалып жатқанда, Джи Ян оған Ян Хоның аяғын көздеуге кеңес береді. Ол Ян Хо өзінің жылдамдығына сүйенетіндіктен, аяғының зақымдануы оны айтарлықтай әлсірететінін түсіндіреді. Содан кейін Джи Ян Бонгтиге Ян Хоны бұрышқа бұруды және оның аяғына зақым келтіру үшін осы стратегияны қолдануды үйретеді. Келесі күні кешке Бенти Джи Ян жасаған көк масканы киіп, үйіне қайтып бара жатқанда Ян Хоны ұстап алады. Өзін көк айдаһар ретінде таныстырып, ол Чан Ходы жекпе-жекке шақырады. Бұл бірінші жекпе-жекте Би Енте алғашында жеңілген болып көрінеді. Алайда, бар күшін жинап алғаннан кейін, ол Джи Янның нұсқауларын есіне алып, Ян Хоның аяғын нысанаға алады. Оны бұрышқа қойғаннан кейін, ол Ян Хоның аяғын сынғанша бірнеше рет ұрады. Осылай жасаған соң, ол оқиға орнынан кетіп, Ян Хоның аяғы сынған күйде қалады. Байонгте бұзақыны жеңгеніне қарамастан, ол ренжіді. Өйткені ол сізді ұрып соғудың қандай болатынын біледі. Джи Ян оны үнемі ұрып соғып жатқанын көруге мәжбүр болған достары мен отбасы үшін бұл жігіттерді ұрып соғу керек екенін айтып, оны жұбатады. Бенгте жаттығуды жалғастырып жатқанда, Дечин Цзантиге банданың қалған мүшелеріне кеше түнде Ян Хауға шабуыл жасап, аяғын сындырып алған бақа бетперде киген адам туралы хабарлайды. Дечинге бейхабар Джи Ян келесі жолы оған шабуыл жасауды жоспарлап отыр. Джи Ян бен Теде Чиннің күшіне қарсы тұра алмайды деп санайды. Өйткені де Чин бастауыш сыныптан бері күреспен айналысады және жалпы күшті. Оларға басқаша көзқарас қажет. Бен Тенің икемділігі мен оның би өнерін білетін Джи Ян оған мұны де Чинге қарсы қолдануға кеңес береді. Түнде де Чин күрес академиясында тазалық жұмыстарын жүргізіп жатқанда, Байонгте бөлмеге өзінің көк айдаһар маскасының жетілдірілген нұсқасын киіп кіріп келеді. Дечин оны Ян Хуоны жарақаттаған адам ретінде таниды. Жекпе-жек басталады. Онда Бонгте Джинның сүрткен тайғақ қолдарының арқасында басымдыққа ие болады. Бонгтедің соққыларына төтеп бергеннен кейін, Дечин қолын ұнтақпен жауып, Бонгтедің кеудесіне қатты соққы береді. Ол ағаш құрылымға сүйенді. Содан кейін ол тұншығып, маскасын шешпек болған кезде Бонгтенің бетінен ұрды. Масканың бір бөлігін жұлып алғанымен, астындағы адамды тани алмады. Өзінің жақын арада жеңілетінін сезген Бонгте қашуға тырысады. Бірақ Дечин оны артынан қуып жетеді. Бонгте бас бармағын бүгіп, шынтағымен ұрады. Бұл олардың алғашқы кездесуіндегі қимылына еліктейді. Алайда Дечин бұл шабуылдан жалтарады. Бонгтенің әлсіреген күйіне қарамастан, ол Джи Янның Цзантиге жасаған әрекетіне ұқсас қарсыласының басын ұруға берген кеңесін есіне алады. Джи Янның кеңесіне құлақ асқан Бенти Дечинге күшті бас соққысын беріп,
оны есінен танып, қайтадан жеңіске жетті. Ауруханада Де Чин өз тобына шабуылдаушының сол көзінің астында көгерген жері бар екенін хабарлайды. Бұл көк айдаһардың кім екендігі туралы анықтама береді. Сао Хун мектептің кіреберісінде қара көзді оқушыны байқау үшін орын алады. Алайда олардың жоспары орындалмай жатыр. Өйткені мұндай жарақатпен көбірек оқушылар келеді. Бен Те Джи Янға Де Джиннің маскасын жұлып алғаны туралы хабарлағаны белгілі болды. Күдіктен арылу үшін Джи Ян қалаға барып, кездескен әрбір студенттің көзіне тықылдай бастайды. Осы уақытта ұлдар арасында Де Чин мен Ян Хо соққыға жығылды деген қауесет тарады. Олар егжей-тегжейлерін білмесе де, бұзақылардың зардаптарға тап болғанына қуанышты. Олар жағдайды талқылап жатқанда, олардың артында Сун Хо есімді тағы бір бұзақы пайда болып, оларды жұмыс істемейтіні үшін жазалайды. Содан кейін ол дәретханаға барады. Бірақ тек көк айдаһар оның соңынан еру үшін. Бен Те оны аяусыз ұрып соғып, дәретхананың еденінде жатып қалдырады. Басқа студенттер келгенде, оның ауырып жатқанын және шалбарын ластағанын көреді. Бұл оқиға Цзан Тенің істі байыппен қабылдауына себеп болды. Сын Хо мектепте шабуылға ұшырағандықтан, олар көк айдаһар әлі де сыныпта болуы мүмкін және оның маскасы болуы мүмкін деп күдіктенеді. Шан Те өз қол астындағыларға сабақ аяқталғаннан кейін әрқайсысының сөмкелерін тексеруді бұйырады. Нұсқауларды орындай отырып, Сао Хун және басқа бұзақылар сөмкелерді тексере бастайды. Оның ұсталып қалуы мүмкін екенін түсінген Бен Те кетуге тырысады. Бірақ Кул Ханг оны тоқтатып, сөмкесін көрсетуді бұйырады. Кул Ханг Пон Те сияқты студенттің көк айдаһар екенін білмесе де, ол әлі де формалдылықты сақтау үшін оны тексергісі келеді. Пон Те Хан заттарын қарап отырып, көк матаны тауып алады. Бұл көк айдаһардың маскасы деп күдіктеніп, оны алып шығады. Бірақ оның майлық екенін анықтайды. Бен Те көк айдаһар екені анықталмаса да, оны әлі де ұрып соғып жатыр. Флешбек Суктың Бен Тедің шкафтан көк бетперде киіп шыққанына куә болғанын көрсетеді. Чон Те мен оның бандасының сөмкелерде көк маска бар жоғын тексеру мүмкіндігін талқылап жатқанын естіген. Ол тез арада Пон Тенің сөмкесінен масканы алып, көйлегінің астына тығып қойды. Сол масканы киіп, ол үйінің сыртындағы Пон Теге жақындап, топқа қосылды. Хо Сук Пон Теге Чол Хангтың олардың ішіндегі ең әлсіз екенін, оны бұрын ауыл шаруашылық мектебінің ең жақсы 3 бұзақысы ұрып соғып, олардың ешқайсысы жеңе алмайтынын, одан басқа ешкім жеңе алмайтынын түсіндірді. Сайып келгенде Ши Ханг солардың біріне айналды, бірақ ол табиғатынан мықты емес еді. Керісінше ол билікті бірігу арқылы алды. Бен Те оны сыныпта кездестіріп, оны қатты ұрып тастады. Күткендей, Сао Хун тізе бүгіп, көк айдаһардан оны құтқаруын өтініп, нағыз жауыздың ақ жолбарыс екенін көрсетті. Бен Те Сао Хунның ең нашар екенін айтады. Өйткені ол ақ жолбарысқа жабысып, әлсіздерді мазақ етіп, өзін күшті етіп көрсетті. Бен Те оның бетінен аяусыз ұрғаннан кейін, ол оған күнәларын өтеуге мүмкіндік беруді шешті. Келесі күні сыныпта әлсіз оқушы кездейсоқ Цзан Теге соғылып, оның кассетасы еденге құлап кетті. Кедей баланың жеңіл тағамдар мен ақша ұсынып түзетуге тырысқанына қарамастан, бұл Цзан Теді қанағаттандыру үшін жеткіліксіз. Ол баланың қасына барып, оның бетінен ұрады. Содан кейін аяғын таптайды. Аун Те ақ жолбарысты жоймайынша, өзінің жеке басын ашуға тәуекел ете алмайтынын түсініп, не болып жатқанын дәрменсіз бақылап отырады. Сол күні кешке Бонг Те Цзан Теге жақындап, оған студенттер кеңесінің президенті болуды ұсынады. Ол Цзан Теге студенттер кеңесінің президенті болуға рұқсат беріп, қызметінен кетеді. Студенттер Цзан Тенің жеңісін оның құрметіне асханада кеш ұйымдастырып тойлайды. Олардың жоспары ақ жолбарыстың өзін өзі басқаруын жоғалтып, оны жеңу оңайырақ болуы үшін оған сусын беру. Соджудың бірнеше порциясын ішкеннен кейін Цзан Те мейрамханадан шығып кетеді. Бірақ көшеде бетперде киген адам оны ұстап алады. Алайда бұл маскамен те кигеннен өзгеше, жұмбақ қаскүнем шабуылды бастайды. Бірақ мас болғанына қарамастан, Цзан Те оны ұстап алып, бетіне аяусыз соққы береді. Олар төбелесіп жатқанда, Цзан Те бетперде киген адамның ақ жолбарыс емес екенін түсінеді. Маскасын шешкеннен кейін Цзан Те оның Цихун екенін біледі. Оның әрекеті туралы сұрағанда, Цихун мұны істеуге мәжбүр болғанын түсіндіреді. Кенеттен бетперде киген бір топ бала пайда болады. Бұл Бонг Тедің басқа адамдардың да қолдауына ие болғанын көрсетеді. Белгілі болғандай, Хо Сук достарына Байон Тенің көк айдаһар екенін айтып, оларды Байон Тедің Цзан Теді мас күйінде өлтіру жоспарына қатыстырған. Бұл күндері 6 көк айдаһардың барлығы Цзан Теге шабуыл жасап жатыр. Ақ жолбарыс қарсы тұруға тырысады, бірақ олардың саны өте көп. Көк айдаһарлар қатты, мас және толық күші жоқ Цзан Теді жеңу үшін топ болып жұмыс істейді. Ақ жолбарыс өзінің сандық артықшылығына қарамастан, Банг Теден басқа барлық көк айдаһарлармен күресіп, оларды жойып жібереді. Екеуі де жолға құлағанша күресті жалғастыра береді. Шан Те көк айдаһарды бір жола жоюға бел буып, тағы да бүлік шығарады. Ол Бонг Теге зиян келтірмекші болған кезде, бетперде киген Си Ян араласады. Ол Шан Тенің ішін тепкілеп, оны қашуға мәжбүр етеді. Си Ян маскасын шешіп,
Бонг Теге көмекке келгенін көрсетеді. Екінші жағынан, Цзан Те Ци Хангты бұрышқа бұрып, көк айдаһардың кім екенін білуді талап етеді. Си Хун күлімсіреп, Бонг Теді іздеп жүргенін айтады. Цзан Те оған қиындық туғызатын Бонг Те екенін мойындау қиын. Сол түні Бонг Те тартылып жатқанда, Хуо Сук үйге жүгіріп кіріп, оны ақ жолбарыс шақырып жатқанын хабарлады. Чан Те алдыңғы шабуылға қатысқан барлық көк айдаһарларды, соның ішінде қарсы тұруға тым жараланған Чжи Еңді де қолға түсірді. Бонг Те бетперде киіп, ақ жолбарыспен төбелесе бастайды. Цзан Те оның шабуылынан жалтарып, содан кейін тізесін бетінен ұрмас бұрын оның асқазанынан ұрады. Ол Бонг Тенің бетінен ұрғаннан кейін, Цзан Те оның қолын бұрап, түнел қабырғасына лақтырып жіберді. Нәтижесінде Бонг Те ауыр жарақат алды. Ұрып соққанына қарамастан, Бонг Те орнынан тұра алды. Ол өзінің басынан өткергені сонша, Цзан Тенің шабуылдары оған аз ғана зиян тигізетінін атап өтті. Цзан Те оның бетіне тағы бір күшті соққы бергенде, Бонг Те оның кесірінен отбасы мен достарының басынан өткерген азапты есіне алады. Сабырлылығын қалпына келтіргеннен кейін, ол Цзан Теге бұл жолы Чжи Еннің соққысынан құтыла алмайтынын ескертеді. Ол Цзан Тенің ішін қатты ұрып, есінен танып қалады. Екеуі де соққылармен алмасуды жалғастыруда, олардың ешқайсысы бас тартқысы келмейді. Ақырында Ақ Ен Те ақ жолбарысты итеріп жіберіп, басынан шынтағымен ұрып құлап қалады. Содан кейін ол қолдары қансырап, көгергенше Цзан Тенің бетінен аяусыз ұрады. Істі соңына дейін жеткізудің орнына, Бонг Те ағаш бөрененің бір бөлігін алып, Цзан Тенің қолын онымен езуге дайындалады. Алайда, ол мұны істей алмайтынын біледі. Маскасын шешкеннен кейін, ол Цзан Теге егер мұндай жағдай қайталанса, аяқ қолын сындырып алатынын және енді ешқашан жүре алмайтынын ескертеді. Цзан Теге өзінің дәрі-дәрмегінің дәмін көрсеткеннен кейін, Бен Те Чжи Янды үйіне апарып, жараларын емдеу үшін көтеріп алады. Төбелестен кейін Бен Те барлық әлсіз және жағдайы төмен студенттердің кейіпкеріне айналады. Өмірінде бірінші рет ол өзін ең қажет кезде қолдаған достарымен бірге мектепке барғаны үшін өзін бақытты сезінеді. Понте және оның достары бұзақыларды шеттетудің орнына, оларды өз тобына қабылдап, оларға жақсы жаққа өзгеруге мүмкіндік береді.